14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Күні кеше ақтөбенің қарны жарылып, қуаныштың қақпасы ашылған күн болды. Алаш жұртын алаңдатқан қордалы мәселелердің шешімін көрсеткен тарихи мақала жарық көрді. Рухани жаңғырудың нақты қадамдарын көрсеткен елбасы мақаласы ұлы даланың жеті қыры деп аталады. Ұлтымыздың жеті артықшылығын атап, өзге елдермен терезесі тең ел екендігімізді көрсеткен маңызды мақаланың бұдан да өзге айтары өте көп. Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермен. Біздің бүгінгі әңгімеміз де осы жөнінде болмақ. Мемлекет басшысы әр сөзінде ел болу, кең болу, өзге елдермен тең болуды тілге тиек етеді. Нұрсұлтан Әбішұлының жыл сайынғы жолдауы, ұсынған бағдарламалары, жазған мақалалары халықтың әл-ауқатының артуына, білім сапасының жақсаруына, медициналық қызметтердің оңтайлануына тікелей бағытталып отырады. Десек те, осы жолғы мақаланың айтары бөлек. Мұнда ұлт мәселесі кеңінен қозғалады. Рухани жаңғыру еңбегінің негізгі ұстанымы ол қоғамдық сананы жаңғырту болатын. Енді осы арқылы келіп тарихи сананы жаңғыртудың жаңа ұстанымдары менен жаңа жүйесін елбасы халықтың назарына ұсынып отыр. Тарихи сана қалыптаспай, мемлекеттік сана қалыптаспай. Замана көшіне ұлттық болмыс сипатыңды сақтамай ілесу ол негізгі өзінің бет-бейнінен айырылу. Мына біз әлемдік өркениетке не қостық деген мәселеге сұрақ қойды, елбасы соған тұжырымдап жауап береді. Елбасы әңгімесі әрден басталады. Қазақтың арғы тарихына тоқталады. Қазақ дейтін ел жоқ, тек атау ғана деп қызыл кеңірдек болатын ағайындарға дәлелді жауап айтады. Қазақтардың арғы бабалары ұлан ғайыр Еуразия құрлығындағы саяси және экономикалық тарихтың бет алысын талай рет түбегейлі өзгерткен. Біз аспаннан түскеніміз жоқ, немесе бір жерді бұл жерді келіп басып алғанымыз жоқ, осы біздің өмір бойы мыңдаған жылдар бойы мекен етіп келе жатқан, ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан ұлы мәдениеттің өкілі екенімізді жастардың жүрегіне сіңіру керек. Әлемдік тарихта көшпенділердің тарихи мұрасы отырықшы халық мәдениетінің көлеңкесінде қалып қойды. Десек те, бұл номадтық халықта мәдениеттің болмағандығын білдірмесе керек. Біз көшпенді халықпыз. Сондықтан болар, біз өзіміздің сәулет өнерімізді сақтай алмадық, ал тілімізді сақтап қалдық. Біздің түгел тарихымыз тілімізде. Бабаларымыздан жеткен астарлы мақал-мәтелдердің көкжиегінде ұлттық тарих жатыр. Тек тіліміздің төркініне үңілу арқылы ғана біз тарихымызды танимыз. Елбасымыздың «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласының негізгі өзегі халықты рухани жаңғырту. Ал рухымыздың қайта асқақтауы үшін ұлт тарихын зерделеу ләзім. Тарихты тану ата-бабаларымыздың тілі мен ділін саралауды қажет етеді. Әсіресе, көне мәдениетімізді жабайы деп мұрнын шүйіре қарайтын өзге елдердің әдебиетін оқи отырып, шығармаларынан бабаларымыздың таңдайынан тамған байырғы сөздерді байқағанда, тарихымыздың тереңде жатқандығын түсінеміз. Русское слово штаны. Мәселен, орыс әдебиетінде жиі кездесетін штаны сөзін алып қарайықшы. Бұл сөздің түп төркіні ежелгі түркі тілінде, тіпті нақтырақ айтсақ ежелгі қазақ тілінде жатыр. Сөзді жіліктесек, іш тоны деген қазақтың екі түбірлі сөзі шығады. Сондықтан штаны деген сөздің қазақша аудармасы іш киім. Қазіргі түсінікте тон дегеніміз тұлып, былғарыдан тігілген қалың сырт киімді айтады. Ал ол заманда киімнің барлық түрін тон деп атаған. Жаһандағы зор мәдени жетістіктер шоғыры даламызға сырттан келген жоқ. Керісінше, көпшілігі осы кең байтақ өлкеде пайда болып, содан кейін батыс пен шығысқа, күнгей мен теріскейге таралды. Қазақ жері құт береке дарыған мекен. Себебі, Қазақтың салқар даласында ұлы Жібек жолы қалыптасты. Ұлт зиялыларының пікірінше, ұлы сауда-саттық жолының кіндігі
біздің елде жатыр. Мына Жібек жолы деген, ол мына Евразиялық кеңістікті бір мұхиттан екінші мұхитқа дейін сол байланыстырған. Бұл біздің өміріміз, бұл біздің жеріміз, бұл біздің тағдырымыз керек болса. Еуразияның кіндігіне қазығын қаққан ата-бабаларымыз Ұлы Жібек жолының қалыптасуына айтарлықтай үлес қосты. Тоғыз жолдың торабында тұрғандықтан қазақ даласы төрткүл дүниенің саяси-экономикалық қарым-қатынасы үшін оңтайлы тұс болды. Сондықтан Ұлы Жібек жолы тарихындағы қазақ халқының елеулі еңбегін ешкім өшіре алмас. Бұл өлкі, мына ұлы саяси ойыншылардың, мысалы Қытайың бар, Ресейің бар, Арланды Америка, бір ана көкпарға түскен додадай. Біз бұнымен келісе алмаймыз, өйткені негізінде мына Жібек жолы оның тарихын тереңнен зерттегенде сол Жібек жолының негізін баяғыда қалаған, болмаса сол жердегі ел мен елдің қарым қатынасына үлкен үлес қосқан біздің бабаларымыз. Сонымен елбасымыз атаған ұлы даланың жеті қыры қандай? Ең алдымен ол еліміздің солтүстік өңіріндегі инеолит дәуіріне тиесілі Ботай қонысында жүргізілген қазба жұмыстары жылқының тұңғыш рет қазіргі Қазақстан аумағында қолға үйретілгенін дәлелдеді. Екінші, қазақ жері металлургия пайда болған алғашқы орталықтардың бірі. Үшінші, көшпенділердің аң стилі феномені әлемдік өнердегі биік белестердің бірі саналады. Төртінші, дала өркениетінің зор қуаты мен эстетикасына әйгілейтін алтын адам жәдігері қазақ жерінен табылды. Ер түріктің бесігі атанған Түркістан қазақтыкі. Қазақстан тоғыз жолдың торабында халық арасындағы тауар айналымы мен зияткерлік ынтымақтастықты қалыптастырған Ұлы Жібек жолы белдеуі қазақ даласын кесіп өткен. Қазақстан алма мен қызғалдақтың мекені. Десекте қазақтың шежірелі тарихы, мәдениеті мен әдебиеті бодандықтың қамытын киіп, ұлттың ұлағатты ұлдары репрессияға ұшырады. Адамзаттың тарихында біздің ұлы даланың тарихы, біздің ата-бабаларымыздың да қосқан үлесі өте зор. Бірақ әртүрлі саяси ахуалға байланысты, біздің тәуелсіздігімізден айырылып қалуымызға байланысты, бұлардың барлығы қыспаққа түсті. Бір елбасының бір сөзі бар, қандай болса да біздің тарихымызда қазақтың ұялатын жері жоқ деп. Қадырдың бір өлеңі болған, біздің тарих бұлдағы қалың тарих, оқулығы жұп-жұқа бірақтағы деген. Кезінде елбасы өзінің еңбегінде айтады, біздің мына өзімізді өзіміз тануға, өзімізді өзіміз зерттеуге мүмкіндік берілген жоқ. Мына еуроцентристік көзқарас, империялық көне көзқарастар болды, шавинистік көзқарастар болды. Оны білесіз ғой. Сондықтан енді қазір өзімізге мүмкіндік берілген жағдайда біз өз тарихымызға өзіміз терең үңілуіміз керек. Тарихқа тәуелсіз көзбен қарау керек. Елбасы мақаласында ұлттық тарихты қотарып, ұлттық сананы жаңғырту керектігі жиі айтылды. Себебі, тәуелсіздік алғалы бері ширек ғасыр өтсе де, тарихымыздың көлеңкелі тұстары әлі де қараңғы қапаста жатыр. Бүгінде төл тарихымызға оң көзқарас керек. Бірақ қандай да бір тарихи оқиғаны таңдамалы және конъюнктуралық тұрғыдан ғана сипаттаумен шектелуге болмайды. Ақ пен қара бір-бірінен ажырамайтын ұғымдар. Бұлар өзара бірлескенде жеке адамдардың да тұтас халықтардың да өміріне қайталанбас реңк береді. Шашыраңғы тарихи одан ешқандай пайда жоқ. Көптеген ғалымдар, жазушылар барлығы бар. Неше түрлі парақтарын, тарих парақтарын алады да, ол бір кітапқа жиналмайды. Біздің тарихшылар өкінішке орай осы күнге дейін олар дұрыстап бір үлкен сұраққа жауап бермейді. Сен кімсің, осы күнгі қазақ? Сенің ұлттың не, мемлекетің не? Ал енді осы мемлекеттің негізгі мүддесі не? Сен кімсің, сенің жауың, қарсыласың кім деген сұраққа жауап білу керек. Біздің өткеніміз өзге елдердің тарихынан артық емес, кем де емес. Олармен терезесі тең. Мақаланың бірінші бөлімін осылай қорытып, екінші бөлімінде елбасы рухани жаңғырудың нақты қадамдарын көрсетті. Я ұлы дала есімдерін ұлықтау, одан кейін мынау әсіресе архив жаңа 2025. Бұл енді жаңа 7 жылдық бағдарламасын жасау. Мынау кәдімгі ашық аспан астында энциклопедиялық саябақ жасау. Ежелгі өнер және технологиялар музейін жасау. Ұлан қайыр жұмыс қой енді. Ал осының бәрін істеу не үшін керек?
болашақ ұрпақ үшін керек. Осы мемлекеттің мемлекеттігін нығайту үшін керек. Қазақ деген мемлекеттің тарихы мыңдаған жылдарда жатқанын айту үшін керек. Мәселе Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтында 500,000-ға жуық қолжазба қоры бар. Осының барлығы біздің жаңағы 100 томдық фольклорымыздың негізі сол қолжазбаларды сақтаулы. Елбасы соны айтады, фольклор менен ұлттық музыканы қайтадан жаңғырту керек, қайтадан шығару керек. Тарихты, өнер мен мәдениетті жас ұрпақтың бойына сіңіруде қатқан қағидаларды емес, бейнелі, жеңіл әдіс тәсілдерді қолдануды ұмытпағаныңыз жөн. Ғылыми тіл біреуге түсінікті болу мүмкін, біреуге түсініксіз болу мүмкін. Ал енді күнделікті өмірдегі өнер мен ән мен жаңа технология менен осы мәдениетімізді, сол өнерімізді, сол дүниемізді насихаттайтын болсақ, қандай керемет. Барлық тарихымызды анимациялық фильмдер жасап қойсақ, немесе кинолар түсіретін болсақ, кішкене балалар мектепке бармас бұрын осы тарихымыздың бәрін біліп өсетін еді. Елбасымыздың әрбір саяси іс-әрекеттерінің астарында даналық жатады. Сары далада Астанадай алып мегаполис бой көтереді деп ол дәуірде ешкім сенген жоқ. Десек те, Астананың бүгінгі келбетіне әлем куә. Мемлекет басшысының оңтүстік Қазақстан облысын Түркістан облысы қылып өзгертуінде де үлкен мән бар. Әр жерде қай жерде орталық бар, сол жердің дамуы бар. Сол жерге қаражатты шоғырланады. Әлеуметтік мәселелердің де шешілуі және халықтың да дамуы сол жерде болады. Сондықтан біз Түркістан қаласын сол облыстық орталық жасай отырып, оның ертеңгі түркі әлемінің жаңағы мәдени орталығы ретінде танитын қабілетке келтіреміз ғой деген үміттемін. Елбасының орамды ойлары көптің көңілінен шықты. Ұлы даланың жеті қыры мақаласы ежелгі дәуірге керіс шегініп тарихымызды тануға мүмкіндік берді. Ендігі мәселе мақалада көрсетілген нақты тапсырмаларды орындауда бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығару ләзім. Біздің жаңағы қабілеттілігіміз 200-ді қанжар сияқты. Өкінішке орай. Жақсында тез қабылдаймыз, жаманды алмаймыз. Қазіргі ұрпаққа біз дұрыс тәрбие бере алсақ, біздің заманымыз алды, болашағымыз өте жарқын болады. Біз қалай рухани жаңғырамыз? Ұлттық болмысымызды айқындап, тарихымызды танып, әлеуетіміздің қуатын аңғарғанда ғана мәңгілік елге айналамыз. Француздарда әйгілі Эйфель мұнарасы бар. Ал ағылшындықтар атақты Биг Бенмен мақтанады. Бірақ елдің абыройы үйдің биіктігімен емес, ұлттық рухтың тереңдігімен өлшенеді. Ал асқақ рух қазақта ежелден болған, қазірде бар. Ендігі мәселе сол ұлттық рухымызды келешекке жеткізу. Ол үшін біз руханиятымызды үнемі жаңғыртып отыруға тиіспіз. Ендеше ағайын, рухымыз асқақтап, руханиятымыз жаңғырсын.